Selam dostlar. Bugün ben sizlerge en ziyan 7 tağamda aytamın. Bulardın tağamın kuramında barlık ziyan tağamdardın kuramında 3 en ziyan komponent var. Bular toksindir, şlaktar jäne kanserogendir. Bul popcorn. Popcorn jügerinin kuurulgan jügeri jügeri tüyürleri. Bular özü kuurulgandan eş ziyan keltirmeydi. Bırak bunu kuurulganda jağday baskaşa boladı. Bulardın kuurup jatkan kezde hoş istendirgiştir, hoş istendirgiştir, maylar, kan jäne däm keltirgiştir kosadı. Sonun arkasında bul adamga öte köp kalori jinaydı. Öte köp kalori jinaydı jäne tuz kosulgan popcorn adamın densoğluğuna, əsiresi büyürük sosu, jürek kan tamırlarına ziyan keltiredi. Ekinci, gazdalgan tatlı susundar. Gazdalgan tatlı susundar adam densoğluğuna payda, eşkanday payda keltirmeydi. Öte ziyan susundar, şölümde de baspaydı. Mısalıga, biz kündelikte tağamdan keyin işip jürgen kolan alay. Kolanın kuramında öte köp mölçerde kafein, jäne de fosfor kışkılı, kömür kışkılı gazı, kömür kışkıl gazı jäne de kafein bar. Bulardın barlığı adamın densoğluğuna öte kere əsirin tigizedi. Jäne bulardın kuramında kant austırgış aspattar bar. Aspattar adamın asqazanında ıdırağandan keyin olar toksindirge aynaladı. Ekinşi, ketchup pen mayonez tamakka salıp jeytin. Бул кез келген пайдалы тамақты да улы және зиянды тағамға айналдырады. Кетчуп. Жасанды кетчуп адамды ішінде қан 5.1% бұның қан және ішінде түрлі тұздар, бұл жасанды бояғыштар, химиялық заттар бар. Бұл майонез. Майонез транс майлардың таратушысы болып есептеледі. Бұл ісік ауруларына шалдықтырады және адам денсаулығында иммунитетті әлсір етеді. Шоколадтар көп тез еритін, құрамында көп тез еритін қанттар бар. Бұл адам денсаулығына ешқандай пайда келтірмейді. Эмулгаторлар бар. Бұлар қант ауыстырғыштар өзінің құрамына салады. Және де бұл адамның ағзасына кері әсер тигізеді. Одан кейін ролтон тез істелетін лапша. Ішіне су құйсаңыз 5-10 минутта ғана дайын болады. Бұл адам денсаулығы, бұның сиыр еті, тауық еті және түрлі саңырауқұлақтармен дайындалады. Бұл өте тәбет ашамдық тағам, бірақ бұның адамға кері әсері өте көп. Бұл бұның ішіне жасанды консерванттар қосады және бұның ішіне өзі арнайы адамға тәуелділік пайда болады. Фастфуд тағамы өте зиян тағам және ішінде көп мөлшерде маргарин қосылады. Фастфуд тағамдары ғалымдардың айтуынша адамға химиялық және физикалық тәуелділікке әкеліп соғады. Соны біле тұра адамдардың көбісі осы фастфуд тағамдарын жейді. Балалар фастфуд тағамдарын жесе қант диабетіне шалдығады және көптеген асқазан ауруларына шалдығып бұл тағамға тәуелді болып жатады. Чипсы. Чипсының ішінде натрий глутаматы бар. Бұл натрий глутаматы кез келген тамаққа өзіне арнайы дәм бере алады және химиялық түрлі қоспалар қосылады. Бұл тағам адам өміріне өте қауіпті, бірақ өте дәмді. Және ішінің құрамында натрий глутаматы адамға тәуелділік пайда болады. Бұл адам денсаулығына өте зиян. Міне достар, осы заттардың барлығы адам өміріне зиян және бұл заттарды адамдар біле тұра бәрібір пайдаланады.